Бүгін ел тарихындағы жауапты күн. Жалпы халықтық референдум барысынан біздің әртестеріміз хабар таратуда. Жастар сарайындағы нөмірі 96-шы референдум учаскесіндегі жағдай туралы әртесін баяндасын. Таңғы 7-ден бастап қаланың барлық референдум учаскелері өз жұмысын бастады. Референдум учаскелерінде дауыс беруге арналған кабиналар, жәшіктер орнатылып, барлық сайлаушылар үшін қолайлы жағдайлар жасалған. Жастар сарайындағы нөмір 96-шы референдум учаскесінде де тұрғындар белсенді түрде өз таңдауларын жасауда. Сегодня воскресенье, 6-е. Бүгін жексенбі 6-шы қазан, таңертеңнен бастап олар күндік конституциялық құқықтарын пайдаланып шешім қабылдауға келіп жатыр. Отбасымен бірге еліміздің болашағы үшін дауыс беруде. Бүгін Қазақстан Республикасының болашағы біздің дауысымызға байланысты. Қаламызда 128 сайлау учаскесі жұмыс істеуде. Сайлаушылардың тізімінде барлығы 218 мыңнан астам адам бар. Референдум еліміздің тарихи кезеңдерінің бірі және тұрғындар бұл маңызды науқанға жауапкершілікпен қатысуда. 6-сы күні барлық учаскелеріміз, біздің Семей қаласында 128 учаскі өз уақытымен жұмысын бастады. Енді мен де жаңа өзімнің дауысымды бердім, өз қалауымды жасадым. Енді ары қарай сәттілік. Таңертеңнен тұрғындар дауыс беруге белсенді қатысып жатыр. Бұл учаскедегі тұрғындар саны 2 мыңға жуық. Сайлаушылар тізімі бойынша бізден 96-шы учаскі. Сайлаушылар тізімі бойынша бізде 2 мың адамдай тіркелген. Біздің участок бойынша енді мына жақ Татарский край деп айтады, мына жақ сол Татарский крайдағы Абай көшесі, содан кейін Пушкина көшесі, Энгельс көшесі, Некрасова көшесі, Ильяшева көшесі қамтылған, Достоевский көшесі қамтылған, Чайжұмысова көшесі қамтылған, Панфилова көшесі бар. Сол көшелер бойынша енді біздің осы тұрғындарымыз келіп өздерінің жерде ойларын білдіріп, референдумға қатысуға өздерінің бастамасын бастауын алды. Және де енді ең бірінші келген сайлаушыларымызға өздеріне енді арнайы кішігірім сыйлықтарымыз болды. Сол сыйлықтарымызды табыстап, оларға рахметімізді білдірдік. Дауыс беру барысы мерекелік көңіл күйде өтіп жатыр. Семейліктер отбасыларымен келуде. Бұл көпшілікке жауапты азаматтық ұстанымның үлгісін көрсетеді. Арал Малиханова, Малика Мұхтарова, Елжан Мағзұмов, Семей, телеарнасы.